Барлықтарыңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай нәзік, сочный алма қосылған печенье әзірлейтін боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, видеома лайк қойып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысымызға творогымыз саламыз, яғни сүзбемізді, жұмыртқа, қант, сода, разрыхлитель, яғни қопсытқышымызды салып, және де бөлме температурасында еріп тұрған сары майымызды салып, және алдын ала електен өткізілген ұнымызды салып, жұп-жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді осы қамырымызды пакетке салып, жарты сағатқа жылы жерге қойып қоятын боламыз. Енді начинкасын әзірлейтін боламыз. Начинкамызға кез келген алма сортын салсаңыздар болады. Алмамызды майдалап, кубиктеп турап шығатын боламыз. Туралған алмамыздың үстіне қант саламыз. Және де лимонның жартысын турап, согын аламыз. Ең соңында крахмал саламыз. Менде картофельный крахмал. Крахмалды алманың суы шығып кетпеу үшін салады. Дайын болған қамырымызды үлкен етіп жайып шығатын боламыз. Қамырымызды домалақ етіп жайып, пышақтың көмегімен видеода да көрсеткендей етіп, 4 бұрышта етіп турап шығатын боламыз. Міне бізде дайын болды. Пышақтың көмегімен тілеміз бас жағын және начинкамызды салып, шет-шеттерін бәрін қолымыздың көмегімен жабыстырып шығатын боламыз. Дайын болған печеньеларымыз үстіне жұмыртқамызын жағып, алдын ала қызып тұрған духовкамызды 180 градусқа қойып, 30-35 минутта пісіріп алатын боламыз. Видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, видеома лайк қойып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Комментарий бөлімінде пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Қазақша контентті каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосып, каналыма міндетті түрде тіркеліп кетулеріңізді сұраймын. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен бірге болған Бауырсақ Фуд. Ас болсын.